Бразилияның Сан-Паулу қаласы маңында өрт лаулап жатыр. Ол егістік алқаптарын тип-типлы етіп, тұрғын үйлерге қауіп төндіре бастады. Осыған байланысты жергілікті жұрт жаппай қаладан кетіп жатыр. Тас жолдарда қазір ұзын сонар кептеліс. Әзірге тілсіз жаудан зардап шеккендер мен опат болғандар жайлы ақпар жоқ. Айта кетейін, қызыл жалында ауыздықтауға ондаған маман және техника тартылған. Алайда аймақтағы құрғақшылық пен қатты жел бірнеше күннен бері ырық бермей тұрғанын өртті сөндіруге кедергі келтіріп тұр.